Good morning, dear children. How are you? I hope that you're fine, and I'm okay too. So let's start our distance learning. The theme of our lesson is describing places. Ya балалар, біздің бүгінгі жаңа тақырыбымыздың аты не көріп тұрғандарындай describing places. Place сөзін біз барлығын білеміз, ол орын, мекен, жер деп аталады балалар. Ал describing сипаттау, яғни белгілі бір орынды, белгілі бір жерді сипаттау. Яғни places сөзінің орнына біз village, city, town, тіпті street, кез келген жерді қойып сипаттауға болады. Мысалға, егер де мынандай диалог құрыңдар, немесе осы тақырыпта бір мәтін құрыңдар деп, егер де мен болашақта тапсырсам, не сендер білу керексіңдер, яғни describing places қалай жасау керек екен. Ол үшін балалар біз ең алдымен prepositions of places'ті қайталауымыз керек, себебі ол сөз мүмкін емес. Мысалға, сен сол жасайтын жаттығуыңда мектептің қай жерде орналасқанын, яғни ауылыңды сипаттап келе жатып, мешіттің қай жерінде екенін, өзіңнің үйің қай жерде екенін, немесе бір досыңның үйі қай жерде орналасқан, яғни ауылны сипаттап жатқан кезде, осыны сөйлемдер құрған кезде бізге міндетті түрде prepositions of places, яғни мекен жай демеулігі қажет екен балалар. Сол себептен біз қазір ең алдымен осы prepositions of places'қа байланысты шағын видеоны көріп аламыз балалар. Behind and between. In front of, behind, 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 between. Where's the dog? In front of the house. Алдында үйдің, Where's the duck? үйрек, шырбақтың артында, Where's the mouse? Between the trees. ағаштың ортасында, In front of, behind, between. Where's the frog? In front of the shoe. алдында аяқ киімі, Where's the goat? Behind the truck. артында көліктің, Where's the ant? Between the rocks. In front of, behind, between. In behind, between. In front of, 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 behind, between. Сонымен балалар, біз жаңа үш демеуліктің түріне байланысты видеоны көрдік. Ол бізде мінекей behind, in front of және between. Мінекей мына жерде тышқандардың орналасуына байланысты ағылшын тіліндегі демеуліктер жазылған балалар. Мінекей in бұл ең оңай, біз бұны бастауыш сыныптан білеміз, ол бізде ішінде. On үстінде, under астында, ал behind артында, next to жанында, in front of алдында, ал between ортасында. Сөйлем құруды біз балалар білуіміз керек. Мысалға, where is the mouse? The mouse is on the table. Where is the mouse? Төртінші суретке сұрақ қоятын болсақ, the mouse is behind of the sofa. Балалар, егер де түсінікті болса, мен сендерге маршруттық қағазда, маршруттық парақта, күнделік кезетте осы демеуліктерге пайдаланып, демеуліктерді мен сендерге бір жақсы тапсырма берген едім. Мінекей балалар, мынандай тапсырма бердім. Complete the sentences with prepositions. Мінекей төрт бұрыштың ішінде берілген behind, under, between, near, next to, in front of. Яғни in емес in front of балалар, және де 5 сөйлем берген. Мысалға, the university is демеуліктердің біреуін қоямыз, және the restaurant. Яғни university тауып аламыз, мінекей мына карта бойынша университет мінекей жерде екен. Және де ресторан деді, restaurant. Енді
университет ресторанның қай жерінде тұр? Артында ма, алдында ма, жанында ма? Яғни мағынасына қарай мына жерде you should choose one of the prepositions and complete the sentences. Бұл тапсырма түсінікті деп ойлаймын. Бұл тапсырманы орындап болғаннан кейін сендерге мынандай тапсырма беріледі. Яғни read the text city in the sky. Identify the sentences true or false. Мына жерде балалар city in the sky дейді, аспандағы қала дейді. Мен жаңа сендерге сабақтың басында айттым ғой. Біз қаланы, ауылды немесе кез келген жерді сипаттауды үйренеміз деп, иә? Яғни мына мәтіннің ішінде бізде демеуліктер бар. Демеуліктерді қалай қолданған екен қарайсыңдар. Және де балалар read the text city in the sky бұл бізде оқулықта берілген. Мәтінді тауып алып оқимыз. Ал кімде мәтін кітап жоқ, мен мінекей әдейі арнайы сол жаттығудың суретін мен мінекей осы ютубқа жүктеп қойдым. Яғни паузаға қоясыңдар да балалар оқисыңдар. Кімде жоқ. Мына жерде қаланы қалай сипаттаған екен, қандай қала туралы айтылған екен, соны оқып аласыңдар. Оқып болғаннан кейін мына жерде сендерге 5 тапсырма берген. Яғни осы мәтіннің мағынасына қарай сендер мына берілген сөйлем бізде true or false екенін анықтайсыңдар. Яғни you should identify the sentences true or false. True, false'ты біз білеміз, иә балалар? Бұл тапсырманы орындап болғаннан кейін сендерге мынандай formative assessment. Яғни formative assessment ол бізден қалыптастырушы бағалау. Яғни continue сөйлемді аяқтайсыңдар. Яғни сөйлемді аяқтаған кезде сендер не жасайсыңдар? Яғни қалай аяқтайсыңдар? Мінекей жазылған балалар. Describe your village. Өзіңнің ауылыңды сипатта. Сөйлем былай басталады. My village кеңес is. Әрі қарай сипаттаймыз. Бұл жерде you may use one of the prepositions and of course adjectives. Яғни демеуліктердің бірін қолдануға болады, және міндетті түрде adjectives сын есімдерді. Бүгінгі сабақтың тапсырмалары балаларменке осында. Сендер күнделік кезеттен жаңағы маршруттық парақты жүктеп алып, осы ютубты қарап, содан кейін тапсырманы орындайсыңдар балалар. And your homework will exercise number 5. It's on page 94. Яғни сендерде балалар оқулықтан емес workbook, яғни жұмыс дәптерінен 94-ші беттегі 5-ші жаттығуды орындайсыңдар балалар. Сонымен біз бүгін сабағымызды аяқтаймыз. Бүгін өте жақсы жұмыс істейсіңдер деген ойдамын. Және де сендерге фидбакты, кері байланысты балалар WhatsApp желісіне жіберемін, және міндетті түрде күнделік кезетке жіберемін. Яғни күнделік кезеттен ашып, өздеріңнің кері байланыстарында қарайсыңдар. Сонымен сабақты балалар жақсы өткізесіңдер деген ойдамын. The lesson is over. Goodbye.